осы менің балам сумкамда ақша бар екенін қайдан біліп қояды. Ұлым мәніне деген көп ақша деп таңырқап сумканы ішін ақтара бастады. Ағасына бір ақшаны ұстаты да қалғанын сумкаға салды. Тағы бар шығар деп қалталарын тексере бастады. Ақшаны алмақшы болып еді. Тағы қолы бір затқа тиді. Ерінге жағатын далапты тауып алды. Кішкене жағып алайын деп білдіртпей жағып алды. Сөйте де сумкасына салды да орнынан тұрып кете барды. Сәлем достар, мен сіздерге қазақша аудионы қайдан алу керектігін көрсетемін. Ең алдымен біз Google-ға кіреміз. Google-ға кіргеннен кейін қазақша озвучка деп жазамыз. Үстін басқаннан кейін мына біріншісі тұр, соған кіреміз. Осыған кіргеннен кейін міне шықты. Осыны жоғары көтереміз. Мына жерде менің атым Қожа Болат жазылып тұр. Осының үстін өшіріп тастаймыз да өзіміздің жазбашамызды жазамыз. Мен мысал ретінде өзімнің менің ұлым туралы жаздым. Сіздерге түсінікті болсын деп. Сосын төбесінде Исеке, Рая, Әсем, Думан деп тұрғандарды өзіңіз таңдайсыз дауыстарын. Мен Раяны таңдадым. Өзіңізге қайсысы ұнайды, соны таңдайсыз. Осылай біреуін таңдап, үстін басасынан астына кет аудионы басып, мен келсем деп тешке соғасың, арман қарай жалғастыру дейсіз. Менің ұлым сумкамда ақша бар екенін біледі. Міне осылай ең үш тушканы басып скачать етіп аламыз. Енді келесіні тағы да мына алдында жазған жазуымызды өшіріп, келесі жазбамызды жазамыз. Дәл солай етіп, өзіңіздің даусыңызды таңдап, жаңағыдай қылып get аудионы басып, астынан келсем деп жалғастыру деп басып сақтаймыз. Міне, тешкіні бастық жалғастыру деді. Енді уже сақталды. Осылайын запись автоматически шығып тұрады. Скачать етеміз. Міне уже сіздің файлыңызды сақтап тұр. Енді біз бұдан шығып, бұдан шыққаннан кейін инчетқа кіріп, видеомызды әкеліп, бұл жерге жаңа жазған записімізді қоямыз. Мысалы, міне звугын басып тастаймыз да, звукке кіріп, моя музыкаға кіреміз. Міне мына жерде барлық запистер басылып тұр. Оны шетінен әкеліп, сөйлеміміздің ұйқасын келтіріп қоямыз. Әр нәрсенің өз орнына қоямыз осылай.
осы менің балам сумкамда ақша бар екенін қайдан біліп қояды. Ұлым мәніне деген көп ақша деп таңырқап сумканы ішін ақтара бастады. Ағасына бір ақшаны ұстаты да қалғанын сумкаға салды. Тағы бар шығар деп қалталарын тексере бастады. Ақшаны алмақшы болып еді. Тағы қолы бір затқа тиді. Ерінге жағатын далапты тауып алды. Кішкене жағып алайын деп білдіртпей жағып алды. Сөйте де сумкасына салды да орнынан тұрып кете барды. Енді сақтап аламыз.